Ерте-ерте-ертеде банан жемісін ертегі әлемінің жемісі деп атаған екен. Я, шынымен де дәмін татсаң, өте тәтті, әрі денсаулыққа пайдалы. Қайырлы таң! Эфирде еліміздегі дәп-дәмді бағдарлама «Жүрек жалғайық» аспаздық шоуы және оның жүргізушісі мен Нұржан Аташ. Мен сіздермен әрине тағамдар, қызықты азық-түліктер жайлы барынша мәліметтер берем. Және де сол азық-түліктен қандай пайдалы тағам дайындауға болатын сіздермен бөлісетін боламын. Ал менің бүгінгі бағдарламамда банан жемісі ас мәзірінде болады ма, болмайды ма, оны жұлдызды қонағымыздың өзі анықтайтын болады. Ас үйіміздің қонағы, жекпе-жек өнерінің жілігін шағып, майын ішкен Найман лақап атымен танымал Қуат Хамитов. Жеңіл-желпі тамақты дайындауда алдына жан салмайтын, балуан көбіне тек өзі әзірлеген асын сүйсініп жейді. Бүгін «Жүрек жалғайық» бағдарламасында ас әзірлеп беруге келісімін берді. Менің ас үйімде ереже жекпе-жектен әлем чемпионы Қуат Хамитов. Қош келдің. Көңіл күй қалай? Көңіл күй тамаша. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қуат, бірден менің бүгінгі ас үйімнің ережесімен таныстырып өтейін. Басқа ас үйдегі ережелерден бір өзгешелігі, менің бағдарламамда үш қорап бар. Үш қораптың ішінде жасырылған әр түрлі азық-түліктердің ингредиенттері. Әр қораптан бір-бір қағаздан таңдап аласың, және де сол қағазда жазылған азық-түліктерден сіз барынша дәмді әрі пайдалы тағам дайындайтын боласыз. Келістік пе? Иә, келістік. Ендеше ең бірінші қораптан бастайық. Қуат, таңдаңыз. Аха. Ашып оқыңыз. Қызанақ қияр. Қызанақ қияр. Бірінші қорапшадан қызанақ қияр шықты. Екінші қорапша. Қандай? Азық түлік. Ірімшік. Тамаша, ірімшік. Әрмен қарай, үшінші қорапша. Не бар екен? Ладыр еңіз. Нан мен жұмыртқа. Қуат мырза, бұл азық түліктерден біз қандай тағам жасаймыз? Енді бұл азық түліктерден менің ойыма бірақ нәрсе келіп тұр. Ол бутерброд. Бутерброд, иә? Бутерброд, бірақ оның енді қалай жасайтыны ол әзірше құпия. Жарайды. Бутерброд жасайтын болдық қадірменді көрермен, бірақ әзірше құпия. Сондықтан да бірге тамашалайық. Менің түсінігім бойынша бұл азық түліктерді тураймыз ғой. Иә, ең бірінші наннан бастаймыз. Нанды дайындап алып, одан кейін мынау жаңағы ірімшік. Ірімшіктен бірінші нанды турап алып, одан кейін екінші ірімшік, одан кейін ары қарай кезекпе-кезек азық түліктерді турайтын боламыз, иә. Тамаша, жарайды. Қаншалықты үйден тамақ ішуге тырысасыз? Әлде көбінесе сырттан, даладан тамақтанасыз ба? Негізі мен сырттан көбінесе тамақтанамын, бірақ өзім үй тамағын үйде жасайтын үй тамағын негізі өзім жақсы көремін. Сол себептен енді үйдің тамағына кететін еш нәрсе жоқ. Сол себептен даладан тамақ ішуге тура келеді. Негізі үйдің тамағын өзім қатты жақсы көремін, ауылдың үйдің тамағын. Тамаша, енді мына нандарымызды біз бір-бір тәрелкеге салғанымыз дұрыс секілді, Қуат мырза. Мынау сізге. Әрмен қарай тура жалғастырамыз ғой. Жақында сіздің Инстаграм парақшаңызда бір мағлұматқа көзім шалып қалды. Үлкен басыңыздан зақым алған екенсіз. Ол қалай болды? Иә, ол енді басымнан зақым алғаным шын. Ол енді бұл спорт болғандықтан, бұл енді спорттың ең ауыр түрі ғой, бұл ерекше жекпе-жек деген. Осы соңғы жекпе-жегімде жаңағы Андрей Митрофановпен шыққан кезде сол жекпе-жегімде тағы да бір екі соққы алып, одан кейін тағы басым ауырған болатын. Енді жалпы келгенде мен өз өзімді бір ауырмайтын, бір өз өзімді бір темірмін деп санайтын негізі. Сол себептен шығар, сол жарайды, ештеңе етпейді деп. Енді қазақтың қанында бар ғой, кішкене бір жеріміз ауырса өз жазылып кетеді деп жүре береміз. Өз жазылып кетеді, одан кейін бір жылап, бір қайта-қайта дәрігерінде өзіңде мазамызды алмаймыз. Сол себептен енді сөйтіп жүріп, сол енді сол ауруханадан қалай атып шыққанымды білмей қалдым. Енді қазір денсаулығыңыз жақсы ма? Қазір енді денсаулығым Аллаға шүкір бәрі жақсы, иә. Бізде бағдарламамызда осындай өзіміз ойдан құрастырып бір тағам жасаған кезде міндетті түрде оның атын қоямыз. Бүгінгі біздің бутербродқа бір ат қойып берейікші. Қуатты бутерброд десек қалай? Иә, өте дұрыс. Адам ағзасына күш қуат беретін қуатты бутерброд. Иә, азық-түліктің барлығын жақсылап турап алдық. Енді қателеспесем, мына нанды қуыруымыз керек.
дұрыс па? Ору керек. Енді осының үстінен жұмыртқаны салуымыз керек қой. Иә, жұмыртқаны жарып, үстіне салу керек. Тамаша, жарайды. Олдан кейін жесек көрейік. Өте жақсы. Шын айтсам, мен бутерброды бірінші істеп жатырмын. Мен өзімнің нанымды бағанша қуырып жатырмын. Сіз өзіңіздің наныңызды қуырып, жұмыртқаңызды салсаңыз болады. Орныңызбен ауысайық. Иә, иә. Қуат мырза, қазір көреміз енді кімнің бутерброды дәмді болады, кімдікі әдемі болады. Қуат мырза, мен сізді ертең тағы ас үйіме шақырайын. Ертең арнайы тағы да ерекше дәмді тағам дайындайтын боламыз. Келіп, менің ас үйімнен дәмді әкеліп кетіңіз. Иә, үлкен қуанышпен келемін. Мен өзім негізі тамақ ішкенді қатты жақсы көремін. Мен өзім кішкентай кезімде өскен кезде мені анам көп ұрсатын, ұрсады екен. Ол өзі айтады, мен өзім отырған кезде бала кезімде бір нанды өзім жеп қояды екен ауылда. Ауылда бір нанды өзім. Одан кейін қатты ашқарақ болдым да. Қайда барсам да, иә, мен әпкем де ұрсады екен. Мына балабақшада жүрген кезде ең соңынан тұратын мен екем. Бүткіл анау балабақшадағы апайлардың бәрі маған ұрсып, Хамитов тұр енді болды деп. Мен сол кезде өз тамағымды ең бірінші жеп бітіріп еді екен де, ана балалардың тамағын күтіп отырады екен. Мысалы, біреу жарты тамағын жемей кетіп қалса, солардың тамағын алып, бәрін тамағын жеп, бәрін осы столдың бәрін бітірмей тұрмайды екен. Сол себептен қазір мені сол әпкелерім айтады, бұл кішкентай кезінен тамаққа тоймай жүрген әлі сондай деп. Маған Қуат мырза, сіздің мына сөзіңіз ұнады, ашқарақ болғам деген. Қуат мырза, жаңа бізде қазақта айтатын еді ғой, жаманнан жарты қасық қала, тағамыңды тауысып же, немесе несібеңді қалдырып барасың деп. Сонда сіз бала кезіңізде өзіңіздің несібеңізді жеп аласыз, одан қалған балалардың да несібесін жеп тұрсыз ғой. Иә, осылай енді мен, біз енді ауылда апам мен атамның қолында өстім ғой. Сол кезде менің әкемнің, ағаларымның балалары бәрі жаза жиналады. Сол кезде бәрін тамағын қалдырмай, анау итке беретін тамақ қалмайды. Ауылда итке беретін тамақ қалмайды. Сол себептен енді атам кішкентай кезімде айтатын, осы тауысардың баласынан осы баладан бірдеңе шығады деп. Батыр болады деп. Иә, осының түрі жаман, осыдан бірдеңе шығады деп. Иә, қадірменді көрермен, балаларыңызға міндетті түрде жиі жақсы тағамдарды ұсынып отырыңыз. Өйткені есіңіздер ғой, дәл осындай көп тамақ жеген ашқарақ балалардан батыр шығады. Қуат мырзаның қолынан әзірленген қуатты бутербродымыз дайын болды. Енді қалай жасағанымыз жайында тағы да бір қысқаша шолу жасап өтсек. Табаға сары майды қыздырамыз, одан кейін нанның жұмсағын алып тастап, оны табаға саламыз. Ішіне жұмыртқаны жарамыз да, одан кейін жұмыртқа піскеннен кейін нанды аударып, үстінен ірімшікті, туралған қияр мен қызанақты және де тағы бір нан бөлшегін салып, екі жағынан қуырып аламыз. Одан кейін болды, асыңыз дәмді болсын. Бүгінгі менің ас үйімнің қонағы Қуат Хамитов мырзаға өз атынан көп-көп алғысымды айтқым келеді. Қуат мырза, жеңісті тұғырдан түспеңіз, әрқашанда біздің еліміздің көк байрағын тек қана биіктен ғана желбіретіңіз деп тілеймін. Үлкен рахмет. Қуатты бутербродтың дәмін татып, жүрек жалғайық.